Bilip jüreminge hoş geldiñizler. Bilip jüreminge jazılıp like basıñızlar. Bizdiñ zamanımızdan 1-nji miñ jıldığında Eurasiya dalalarındağı etnikalık orta özgere bastadı. Däl osu uaqta kazırgı türkü tildes tayfalardıñ etnikalık sayasi birigüü kalıptasqan edi. Osı däwirde türkülerdiñ ruhani mädeniyeti de jana satıga köterildi. Türkü jazba mädeniyeti men sına jazuı. Türkü ädebiyeti kalıptastı. Türkülerde alğaşkı dini nanım senimder men buddizm, hristiyan, manihe, islam dinlerinin ıqpalı men özge de örkeniyet jetistiklerinin äserimen payda bolğan. Olar köşpeli jäne jartılay köşpeli ömir keşep otırıp birtindep kalalıq jäne otırıqşı turmusqa köşti. Otırıqşılıqqa köşken tayfalar özine tän örkeniyetti türlerin kalıptastırdı. Олардың сол кездегі әлемдік мәдениетте өзіндік орны бар. 5-6 ғасырларда түркілер далалы аймақтарды мекендеді және оларды қытайлықтар, жужандар, еуропалықтар, аварлар деп атаған. Түркі сөзі қытайша кюкюйе алғаш рет көшпелі халықтың атауы ретінде біздің заманымыздан 6 ғасырында пайда болды. Бізге түркілердің тарихы 7-8 ғасырларда жазылған орхон енесей жазбалары арқылы белгілі. Ол ескерткіштер түркілер мекендеген Енисей өзенінің бойы мен қазіргі Моңғолия жеріндегі Орхон өзенінің жағасынан табылған құлптастағы жазулар. Сондықтан да оларды Орхон Енисей жазуы деп атап кеткен. Ескерткіштер 7-8 ғасырларда түркі қағанатының тұсында Білке қаған, хан, күлтегін, әскербасы, тоны көк, ақылшы, кенесші сияқты атақты адамдарға арнап тұрғызылған құлптастағы жазулар. 6-шы ғасырда Қазақстан жері сол кезде аса қуатты болған. Түрік қағанатының қоласына қараған. Түрік қағанаты Орталық Азияда тайпалық одақтардан біріккен ежелгі мемлекет. Түрік атауы алғаш рет Қытайдың 542 жылғы шежіресінде кездеседі. Ал түріктердің мемлекеттік дәрежеге көтерілуі 552 жылдан басталады. Бұл этносаяси бірлестіктің негізін салушы. Бумын қаған еді. 552 жылы түрік қолбасшысы Бумын аварлары қарсы шықты. Ол 553 жылы дүние салды. Ал оның ізбасары Мұқан қағанның билігі кезінде түрік қағанаты Орталық Азияда саяси үстемдікке жетті. Қағанаттың негізгі құрамы түркі тілдес халықтар болды. Олардың басым көпшілігі теле тайпалары. Теле көптеген түрік тілдес тайпалардың ортақ атауы. Қытай шежіресі бойынша теле сөзінен түрік сөзі шыққан. Сондықтан да теле сөзінен түрік сөзі бір мағынаны білдіреді. Түрік қағанатының құрамында 30-дан аса теле тайпасы болған. Олардың ішінде қырғыз, оғыз, ұйғыр, дулу, үйсін, тағы да басқа тайпалар болған. 6-шы ғасырдың 70-ші жылдарында түрік қағанаты солтүстік Кавказ пен Қара теңіздің солтүстік жағалауына дейін үстемдік етті. 6-шы ғасырдың 2-ші жартысында түрік қағанатының билігі Азияның біраз аймағын қамтыды. Осы кезеңде түрік қағанаты Қытай, Иран, Византия сияқты ірі мемлекеттермен терезесі тең түсіп, күшті мемлекеттің біріне айналды. Ал 561 жылдары түріктер Иранмен әскери одақ құрып, Орта Азияны бағындырғаннан кейін Ұлы Жібек жолын өз бақылауында ұстады. 6-шы ғасырдың 70-ші жылдарында түрік қағанаты солтүстік Кавказ пен Қара теңіздің солтүстік жағалауына дейін үстемдік етті. Кейін байтақ жерді алып жатқан түрік қағанаты саяси жағынан бір орталыққа бағынған күшті ел бола алған жоқ. Түрік қағанатының ыдырау себебі қаған әулетінің арасында билеу үшін талас тартыс. Сондай-ақ қағанаттағы халықтар не саяси, не экономикалық жағынан үйсе алмады. Сонымен қатар, көрші елдермен соғыс және Қытай шапқыншылығы әсер етті. Осындай себептердің салдарынан ақыры 603 жылы батыс және шығыс түрік қағанаты болып екіге бөлінді. Қазіргі Қазақстан территориясы батыс түрік қағанатының құрамында енді. Біліп жүремге жазылыңыз, лайк басыңыз.